Зейнетақы жинақтарын көбейтудің қосымша тетігіне жүгінушілердің саны артып келеді. Айталық қордағы ерікті жарналар бойынша ашылған шоттардың саны 40 мыңға жоқтады. Мұндай жарналардың шарты қандай? Оны Зейнет Кезет жобасының жүргізушісі Жанар Жолтаевадан сұрап білейік. Жанар, эфир тізгіні өзіңде. Ал біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Кешірі ғаріптестер қатып қалған қасан қағида жоқ шектеуде қойылмаған. Мәселен, төлем жасаудың көлемі мен мерзімін өзіңіз анықтай аласыз. Яғни салымшы мен қордың өзара келісімі бойынша айқындалады. Мұндай жарналардың қандай тиімді тұстары бар? Олар қарттықта, молшылықта өмір сүруге көмектесе ме? Бұл туралы дәл қазір айтып берем. Ерікті зейнетақы жарналары қартайғанда ақшадан тарықпаудың алдын алады. Яғни бір сөзбен айтқанда, ерікті жарналар болашақ зейнетақы көлемін ұлғайтуға үлкен мүмкіндік береді. Ата айтып тұрғандай, өз еркіңізбен ақша аударасыз, тек өз шотыңызға ғана емес, үшінші тұлғаның пайдасына, мысалы, туыстарыңыздың шотына да қаражат жіберуге болады. Қазақстан Республикасында зейнетақымен қамсыздандыру туралы заңына сәйкес, ерікті зейнетақы жарналарының мөлшері және төлеу тәртібі шартта белгіленеді. Әр азамат ерікті зейнетақы жарналарын өз табысынан төлеп отырады. Қазіргі кезде ерікті зейнетақы жарналары бойынша шот ашудың екі жолы бар. Бірі жеке басты куәландыратын құжатпен қор бөлімшесіне келу арқылы. Екіншісі қордың ресми сайты арқылы ашу. Соңғысы таяуда ғана іске қосылды, бұл ретте шотты сайт арқылы ашу үшін электронды цифрлық қолтаңбаның өзекті кілті қажет. Ал ол халыққа қызмет көрсету орталығында беріледі. 2018 жылдың шілдесінде қор сайтында электрондық қызмет көрсету бөлімінде жаңа қызмет іске қосылды. Ол азамат пен қордың арасында ерікті зейнетақы жарналары туралы шарт жасасу қызметі. Осы қызметті қолдану үшін электрондық цифрлық қолтаңбаның өзекті кілті қажет. Осы кілті қолдана отырып жеке кабинетте тіркеліп, керекті нысандарға деректерді енгізіп, электрондық қолтаңба қойылады. Келісім шарт жасалғаны туралы анықтаманы қағазға басып шығаруға болады. Бар болғаны осы. Бүкіл операция бірнеше минут уақытты ғана алады. Ерікті жарналар бойынша шотты сайт арқылы ашу уақытты үнемдеуге мүмкіндік береді. Бір айта кететін жайт, салымшылар қор сайты арқылы шотты әзірге өз пайдасына ғана ашуға құқылы. Тағы бір айта кететін жайт, ерікті зейнетақы жарналарын өз пайдасына төлейтін салымшының салық шегеріміне құқығы бар. Бұл үшін ол өзінің жұмыс берушісіне шарттың көшірмесі мен ерікті зейнетақы жарналары төленгенін растайтын құжат тапсыруы қажет. Салық шегерімінің сомасы ерікті зейнетақы жарналарының мөлшеріне тең. Ол салымшының ай сайын төлем көзінен салық салынатын табысын анықтау кезінде төлемдердің кезеңділігіне қарамастан қолданылады. Заңды тұлғаларда ерікті зейнетақы жарналарын жеке тұлғаның пайдасына төлем жасай алады. Олар көп жағдайда қол астындағы қызметкерлерін ұстап қалу және оларды жұмысқа ынталандыру мақсатында аударады екен. Ерікті зейнетақы жарналар есебінен қалыптасқан зейнетақы жинақтарын 50 жасқа толған азаматтар және мүгедектігі бар жандар алуға мүмкіндігі бар. Және де Қазақстан Республикасынан шет елге тұрғылықты тұраққа кеткен азаматтар қажетті құжаттарды ұсынған кезде алуға құқығы бар. Қазіргі уақытта зейнетақы қорында шарттардың барлық түрлері бойынша салымшылардың зейнетақы шоттарының саны 10 миллионнан асып отыр. Соның ішінде 40 мыңға жоқ зейнетақы шоты ерікті жарналарды есепке алу бойынша ашылған. Ал олардағы жинақтардың жалпы көлемі шамамен 2 миллиард теңгеге жуықтады.
Ерікті зейнетақы жарналары есебінен қалыптасқан жинақтар да әртүрлі қаржы құралдарына инвестицияланады. Сәйкесінше ерікті жарналарды есепке алу бойынша ашылған шоттарға күн сайын инвестициялық табыс есептеліп отырады. Ерікті зейнетақы жарналары есебінен бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында зейнетақы жинақтары бар адам қайтыс болған жағдайда олар Қазақстан Республикасының заңнамасында белгіленген тәртіппен мұраға қалдырылады. Қазіргі уақытта зейнетақы жүйесінің ерікті сегменті даму үстінде. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры халықаралық тәжірибелерді зерделей отырып, ерікті зейнетақы жарналарын төлеу қызметін одан әрі дамытуды көздеп отыр. Әзірге осы, келесі кездескенше күн жақсы.